Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді орешки дайындаймыз. Бізге керекті заттар: ұн, бөлме температурасында сары май, жүгері крахмалы, қамыр қопсытқыш, қант және де жұмыртқа. Ең алдымен ұнымызды електен өткізіп алып, оған жүгері крахмалын және де қамыр қопсытқышты қосып араластырып аламыз. Содан кейін бөлме температурасындағы сары майды қосып, қолмен жақсылап араластырып аламыз. Қатты езгілеп жібермейміз. Майымыз міндетті түрде бөлме температурасында болу қажет. Бөлек ыдысқа жұмыртқа мен қантты қосып, жақсылап миксерлеп аламыз. Массамыз ұлғайғанша. Дайын болған массамызды ұннан жасалған кружкаға қосып, жақсылап қамыр илейміз. Егер де ұн аздау десеңіздер, сәл қосуға болады. Дәл видеодағыдай қамыр болу керек. Дайын болған қамырмен бірден жұмыс жасай беруге болады. Дәл видеодағыдай қамырымызды домалатып дайындап аламыз. Әр қамырдың салмағы шамамен 5-6 грамм. Қызып тұрған орешницаға салып, 2-3 минут көлемде пісіріп аламыз қызарғанша. Начинкасына вареная сгущенка қолданыламыз. Вареная сгущенка деповский немесе 3 желанияны қолдансаңыздар болады. Орешкенің ортасына осылай вареная сгущенканы жағамызда бір-бірлеріне қоса саламыз. Дәл видеодағыдай. Өте дәмді орешкалар шығады, және де жасалу жолы да оп-оңай. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруға ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.